Әз науырыз жер бұсанып, жуанның жыңшкеріп, жыңшкенің үзілер шағы. Табиғат ана жасарып, жаңарып сала береді. Ұлыс күні түрленудің, түлеудің бастауы болса керек. Не қазақ ғылымы да қазір қайта еңсесін тіктеп келеді. Президент өз шешімімен осы бір жарым жылдай бұрын, әлі екі жылға толған жоқ, жаңа министрлікті құрды. Біздің министрлігімізді ғылым және жоғары білім министрлігі мақсаты енді нысаналы түрде жоғары біліммен ғылыммен айналысу. Сондықтан ең бірінші шешім президентіміздің ғылыми зерттеулерге, ғылыми жобаларға бірден қаржыландыруды өсіру ұлғайту. 23, 24, 25-ші 3 жылдық бюджетке 643 миллиард теңге бөлінді таза ғылымға. Сондықтан бұл өте үлкен жетістік негізінде. 90-шы жылдары ел тоқырап тұрған тұста ғылым саласы елеусіз қалып еді. Қаражат мүлдем бөлінбеді деуге болады. Ол кезде 52 мыңға жуық ғылыми қызметкер еңбек еткен. Жағдай жұтаң бола бастаған соң кадрлар амалсыз шетке кетті. Күнкөріс қамымен кейбір ғалым басқа салаға ауысты. Сөйтіп қазақ ғылымы шатқа аяқтады. Сол күндер енді келмеске кетсе екен дейсің. Ғылыми ұжымдар жаңадан қалыптасуда, ескіріп қалған немесе әлсіреп кеткен ғылыми мектептерді жандандырып жатырмыз қазір. Және де ең бастысы керекті инфрақұрылым, зертханалар, жабдықтар, құралдарды жаңартуға, жаңадан алуға мүмкіндік пайда болып жатыр. Жалақылар өсіп келе жатыр. Ғалымдарымыздың мысалы 22-ші жылдың 42-нен бастап біз бірден 1200 біздің жетекші ғалымдарымызға жалақыларын 70%-ға өсірдік. Әсілінде наурыз тек той-тойлап ойын қуумен шектелмесе керек. Бағзыдағы бабалар бұл күні бала тәрбиесіне, олардың сауатына, дүниені танып білуіне көбірек мән берген. Қазақ ғылымында да осы үрдіс байқалады. Ел билігі білсем, үйренсем, жаңалық ашсам деген кадрларға мол мүмкіндік беріп отыр. Айталық қант диабетіне қарсы шипалы сусын ойлап тапқан атыраулық ғалым бұл еңбегін осы күнге дейін көпшілікке паш ете алған жоқ. Оны өндіруге, нарыққа шығаруға қаражат қолбайлау болған. Міне қант диабетінде түйенің сүті, бұнда қант жоқ, лактоза организміне жақсы әсер ететіндігін байқадық. Қазір көптеген аналарда сүт жетіспейді. Міне оғында да үлкен жақсы бір қажетті өнім. Көптеген адамдардың иммунитеті төмен. Иммуномодулятор ретінде қолдануға болады. Антибиотик қабылдаған уақытта одан кейін міндетті түрде пробиотик ішу керек. Ал пробиотик ретінде осы біздің сусынымызды қолдануға болады. Қазақ ғалымдары медицина саласына көбірек үлес қосып жатыр. Аты жаман ауруға шалдыққандарды қатерлі індеттен сақтап қалудың қамына да кіріскен. Профессор Дос Сарбасов осындай препаратты қазір сынақтан өткізуде. 15 науқас әлгі дәріні тұрақты ішеді. Қатерлісіктің емі табылды деп бөрік таспанға ату әлі ерте шығар дегенмен оң өзгеріс бары сезіледі. Мы не можем использовать любые вот. Көп жылдық зерттеудің нәтижесінде біз крас мутанты ісік жасаушыларын бас үшін тотығу стрессін қолдануды шештік. Бүгінде алғашқы кезеңдер бойынша оң нәтижелер бар, бірақ клиникалық сынақтар әлі жалғасуда. Біз қазір оның тиімділігін арттыру үшін препаратты оңтайлы, максималды төзімді дозасын анықтау бойынша жұмыс істеп жатырмыз. DVC деген дәрі мүлдем басқа бір инновациялық тәсілмен жасалған дәрі, мына ісік жасушалардың тамақ алу, тамақтандыру процестерін бұзып жібереді де, олар аштан былай қарасаңыз өледі. Химиотерапияның бір жаман жері, олар тірі жасушаларда, денсаулығы мықты жасушаларда да ісік жасушылардың бәрін бірден өлтіреді былай қарасаңыз. Бұл тек қана ісік жасушалармен жұмыс істейтін бір дәрі-дәрмек. Міне осы дәрі қазіргі таңда Алматының радиология және онкология институтының 15 ең қиын стадиямен ауырып жатқан, көбінесе асқазан онкологиямен ауырып жатқан аурулар науқастар қазір емделіп жатыр. Жақсы нәтижелер алып жатырмыз. Бір мысалы науқастың 4-5 стадияда ең соңғы былай қарасаңыз дәрігерлер бас тартқан аурулар ғой былай қарасаңыз. 30%-ға дейін мына ісігі қысқартылды осы дәрінің арқасында. Ғылым қоғамның қозғаушы күші, тіпті мемлекеттің адымын алшаң бастыратын да осы сала. Алпауыт мемлекеттердің қайғайсысы да әуелі ғылымды дамытуға, ғалымдарға жағдай жасауға тырысқан. Соңғы 50 жылда қатты дамып кеткен елдер инновациялық тұрғыдан, ғылыми тұрғыдан, экономикалық тұрғыдан, Оңтүстік Корея, Израиль, Финляндия,
Қытай, Жапония, Сингапур, Малайзия, бәрінде бір ғана нақты нені көреміз. Ол ішкі жалпы өнімнің белгілі пайызын жыл сайын ғылымның, ғылыми ізденістердің, ғылыми жобалардың және жоғары білімнің дамуына берілуі. Мысалы, Оңтүстік Корея 9%, 4.3% ғылымға, 4.7% жоғары білімге жыл сайын беріп отыр. 1.8 триллион қазіргі таңда Оңтүстік Кореяның ішкі жалпы өнімі 9%, 130-140 миллиард долларды жыл сайын жоғары білім университеттерге, жоғары оқу орындарына, ғылыми зерттеу институттарына арнайы құрылған зерттеуші университеттер, КАИС, мысалы, Korea Advanced Institute of Science and Technology, соларға 130-140 миллиард доллардай жыл сайын беріп отыр. Соның арқасында өзіміз көріп отырмыз, Оңтүстік Кореяда Samsung, Kia, Hyundai, Keppel, мықты-мықты халықаралық деңгейде танымал брендтер, үлкен өндірістік компаниялар шығып отыр. Бұл күні әлем елдері жасанды интеллект әзірлеуге ден қойғаны байқалады. IT саласы құлашын кенге жайғаны соншалық тер адам мен жасанды адамды айыру тіпті мүмкін болмай кетті. Ғылым естіген елдің есін екеу, түсін төртеу қылатын жаңалықпен толығып жатыр. Робот құрастыру ісі жақсы дамыған. Бұл үрдіс Қазақстанда да қолға алынып жатыр. Назарбаев университетінің докторанты Әйгерім Нұрбаева робот пен адамның физикалық қарым-қатынасын зерттейді. Өнеркәсіпте өзара бірге жұмыс істеу алгоритмін жазады. Автомат әріптестің адам үшін қауіпсіз болуын қадағалайды. Ғалымның айтуынша, бұл зерттеу 5-ші индустриялық революцияның басты жаңалығы болмақ. Ғылым дамыған мемлекеттерде, ол мемлекеттер өмір сүру жағдайы жоғары, мысалы қарап отырсаңыз, ол елдердің өздері, мысалы, өмір сүру сапасы төмен Бангладеш, Индонезия сияқты елдерді жағдай өздерінің зауыттарына апарып, сол жердегі халықтың жұмыс күшін, арзан жұмыс күшін пайдаланумен айналысады. Енді біздің елде енді сондай елдердің қатарына кіріп кетпес үшін біздің елде өзінің, яғни жай ғана біз арзан жұмыс күші емес, бізде бір интеллектуалды жұмыс күшін көрсете алатынымызды дәлелдеу үшін ғылымды біз дамыта бергеніміз жөн деп ойлаймын. Автоматизациясы дамыған бірқатар ел әуресі көп жұмыстармен айналысудан әлдеқашан бас тартқан. Айталық медицинада Да Винчи атты робот-хирургтар операция жасап жүр. Ал мысық пен күшік кейпіндегі робот жануарлар Альцгеймермен ауыратын зейнеткерлердің көмекшісі ретінде тесттен өтіп жатыр. Өндірісті тездетіп экономикаға қарқын беретін ендігі күш робот пен адамның синергиясына түседі. Ал Қазақстан үкіметі 2029 жылға қарай ғылым есебінен ұлттық экономиканы екі есе арттыруды мақсат етіп отыр. Ғалымдарымыздың тұрмыстық проблемаларын біз шешуіміз керек. Алыстатуымыз керек оларды. Ғылым ол адам, ғылым зерттеуші, ғылыми қызметкер, о, мен пәтерімді қалай төлеймін, жалақымды қайдан табамын, несиемді қалай төлеймін деп, сонымен бас қатып жүрсе, ол жерде ізденіс болмайды, ол жерде түк болмайды, өнер болмайды ол жерде. Сондықтан бірнеше бағытта жұмыс істеп келе жатырмын, және осы жәнеден жақында қабылданатын заңның ішінде, заң жобасының ішінде үлкен пакет бар, әлеуметтік пакет. Мысалы, ғалымдарымызды баспанамен қамтамасыз ету. Мысалы, ғалымдарымызға академиялық лауазымдарға және ғылыми дәрежелерге арнайы қосалқы төлемдер көзделген. Яғни бұл ынталандырады ғылыми айналысуға жас ғалымдарымызды, оқытушыларымызды, доценттерімізді. Қазір Қазақстанда ғылымға бет бұрған 22 мың адам бар. Қуантатыны солардың дені жастар. Ғылым министрлігі құлшыныс танытып отырған кадрларды демеп, олардың кең көсілуіне барынша мүмкіндік бергісі келеді. Ғалымдардың тұрмыстық жағдайын түзеуге бағытталған шаралар осыған мұрындық болары сөзсіз. Енді болашақ бағдарламасымен білім алып, Қазақстанға қайтып оралмай, сол мемлекетте қалып қойғысы келетін дарынды жастардың саны азаятын шығар. Енді жас мамандар өз елінің дамуына сүбелі үлес қосар деген үміт басым. Мәселен, лордаргер Медет Махамбет Литвада білім алған. Талантты жігітті сол елдің мықтылары байқап, қолдау көрсетуге дайын болған. Бірақ Медет Қазақстанға қайтып оралды. Құлағым деусінде жаңалық ашқан жігіт өз елінде еңбек еткісі келеді. Ол жан туабат біткен деп айттық қой. Осыны қалай диагностикаласақ? Туғаннан кейін белгілі болатын емес, мысалы, ананың жатырында жатқан кезде генетикалық зерттеулерді жүргізіп, осы балада осындай пайда болу мүмкіндігін сынамаларды жасасақ,
онда көп аурудың алдын алуға болады деп ойлаймын. Ал Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің ғалымдары төменгі сорттық өмірден биотоңайтқыш әзірлеп шығарды. Микробиологтар осылайша топырақтың тұздануын қалыпқа келтіреді. Нәтижесінде дәнді дақылдардың өнімділігі артады. Бастысы қоршаған ортаға зияны тимейді. Өнім сұйық және ұнтақ күйінде өндіріледі. Ұлтынайтқыш топыраққа енген кезде бірнеше жағымды және тұрақты эффекті береді. Төменгі сортты көмірді пайдалану Қытайда да, Еуропа елдерінде, Австралияда кең таралған. Өткен ғасырда адымын аушаң басқан қазақ ғылымы әлі-ақ аяққа нық тұрып кетеді. Қаныштар мен әлкейсінді ғұламалардың ұрпағы осы жолда аянбай еңбек етуге әзір. Санада сілкініс бар. Ғылымдағы өзгерістер мен әз наурыздағы жаңарудан параллель іздеуіміз де бекер емес. Қазақ ғылымы енді жаңаша дамып, көктемде түлейтін табиғат сынды таң тамаша кейіпке енуін біз де тілейміз.